Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Ералы. Қалайсыздар, достар? Жалпы, ең басында көрдіңіздер, қалай 2,5 алтынға эмоцияны алды. Видео сол туралы болады. Жалпы, бұл басқа региондікі. Айтпақшы, конкурстың жеңімпазы экраннан шығатын болады. Құтты болсын! Алмазды міндетті түрде жібереміз. Сонымен, достар, бұл басқа региондікі, яғни коллекцияға кіреді екен. Эмоциялардың бәрін тықылдатып басады, көп сөйлемей іске кіріседі. Жалпы, осылай тез тез басты да, қайтадан шықты. Уақыт созу керек екен, арасы бір минут па, сондай. Видеоның ешқай жер, қалай айтып кеттім, видеоның ешқай жерін кеспейтін боламын. Жалпы, уақытын бәрін көріп аласыздар. Бұл, қалай айтсам екен, СНГ бойынша емес, басқа регионнан алынған видео. Жалпы, қазір айтып жатыр эмоция жайлы. Иә, айтпақшы, бұл обнова болмай тұрып істелінген нәрсе екен. Жалпы, қазір қайтадан бұл оларда регионда футболка бар екен 5000 алтынға және де 2,5 алтынға. Осы екі футболканың арасын, қалай айтсам екен, кезекпен кезек басып отырады. Ал біздің регионда егер болса, бұл бала айтып отыр, біздің регионда, например, кейбір региондарда бұл футболка жоқ дейді. Кімде егер футболка жоқ болса, онда персонажды аласыздар. Персонажды аласыздар да, тықылдатып басып отырасыздар немесе ең арзан жаңағы алмазға зат тауып алсаңыздар, сол екеуінің арасын басып тұрасыздар. Осылай қанша секунд болады, қарап алыңыздар. Жалпы, өзім айтқандай, видеоны кеспей салатын боламын. Қалай айтсам екен, адан б-ға дейін, б-ға дейін деп қоямын ғой, от а до я дейді ғой, сол сияқты. Жалпы, шығасыздар да группаға, сосын осы сөзді жазасыздар. Қарап алыңыздар. Егер де, қалай айтсам екен, Ютубтан осы сөзді скопировать ете алмасаңыздар, қазақша айтқанда, көшіре алмасаңыздар, көргендеріңдей, бұл осылай істеу керек екен. Бірінші солода, әрине, жазылмайды, группада жазылады. Яғни, достар, не айттым мен жаңа? Қалай айтсам екен, копировать ете алмасаңыздар Ютубта, по идее, Ютубта телефон арқылы копировать ете алмайсыздар. Сондықтан да ВК группа бар. Сол ВК группада обслуживание деген жерде осы құпия сөздер тұратын болады. Жалпы, сол жерден алсаңыздар болады. ВК группаны қалай табамын десеңдер, осы видеоның астында сілтемесі болады. Жалпы, достар, бұл құпия сөзді жазды группаға, одан кейін қайтадан кірді дүкенге. Дүкенге кіреді. Жалпы, қазір қарайды, оның бағасы өзгермеу керек. Жалпы, әрине, ол өзгермейді. Қайтадан басында басқандай, қайтадан соны қайталап жатыр. Жалпы, тағы да басу керек. Жалпы, достар, тез тезден басасыздар және де видеоға лүпіл басқан адамдарға жұғысты болсын деп жатыр. Жалпы, достар, иә, қайтадан эмоцияға кірді, қарады біреуі. Осылай, достар, видеоның құпиясы. Жалпы, қалай деуші еді, бір эмоция до конца ойнау керек. Одан кейін қарайсыздар да, қайтадан шығасыздар. Жалпы, қай эмоция ұнады, сол эмоцияны соңына дейін көресіздер. Жалпы, іс қимылын істеп болғаннан кейін шығасыздар. Енді бұл қазір ойыннан шықты. Сіздер де солай ойыннан шығуларыңыз керексіздер. Ойыннан шыққаннан кейін қайтадан кіресіздер. Жалпы, достар, бұл 100% істеп деп, істейді деп айта алмаймын. Егер істесе де, істемесе де, сіздерге арнап конкурс, оны өздеріңіз білесіздер. Екінші арнаға жазылу керек және де бес комментарий қалдыру керек. Егер бес комментарий қалдырсаңыздар және де жазылсаңыздар, сіздерді рандомайзер таңдаса, сол жеңімпазға, қалай айтсам екен, пополнение бонус жіберетін боламын. Яғни осы 499 алмас, яғни 500 алмас. Достар, өздеріңіз көргендеріңіздей, эмоцияны 2,5 алтынға алып отыр. Лүпіл басқан адамдарға жұғысты болсын! Қазір, мінекей, 2,5 алтынға алады. Басында қанша алтын болып еді, соны қарап алыңдар. Және де қазір қандай алтын болды. Негізі, өзім де шокта болып тұрмын, бұл қалай жасады бұл. Қалай жасау мүмкін, достар? Өзім шок болып тұрмын ше. Негізі, өзім айтқанда, мен бұны жасаған жоқпын, өйткені менде эмоциялар бар.